Былтыр аймақта өткен ауқымды спорттық сайыстар аз емес. Самбодан әлемдік деңгейдегі дода, допты хоккей, волейбол, баскетбол, бокс сияқты спорттың бірнеше түрінен ел чемпионаты болды. Қоян-қолтық ұрыстан және садақ атудан ел кубогы, каратэ WKF-тен және шахматтан екі халықаралық турнир ұйымдастырылды. Байдарка мен каноэда есуден 6-шы жазғы спартакиада өткізілді. Бұл туралы саланың дамуы тақырыбына арналған кезекті брифингте баяндалды. Өңірде тұрғындардың сұранысын қанағаттандыру мақсатында 1000-нан астам спорттық құрылым жұмыс істейді. Былтыр облыста 26 спорт алаңы және 3 хоккей қорапшасы салынды. Өткен жылы Ақжайық ауданының орталығында және іргелі елді мекен Тайпақ ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешендері қолданысқа берілді. 2024 жылы, яғни биыл, Қазталов және Тасқала аудандарында дәл осында 2 дене шынықтыру және сауықтыру кешені іске қосылып, тұрғындардың және сол аудандарда спортпен шұғылданатын белсенді азаматтардың пайдалануына берілетін болады. Нәтижесінде өңірдің барлық аудандары 100%-ға дене шынықтыру және сауықтыру кешендерімен толықтай қамтамасыз етілетін болады. Спикердің сөзінше, Орал қаласындағы көппейінді спорт кешенінің құрылысы биыл бітеді. Атаян атындағы стадионға қайта құру жұмысын жүргізу, ал Ақжайық шағын ауданында үстел теннисі орталығын салу жоспарланған. Өңірде салалық басқармаға қарасты 27 спорттық ұйым бар. Онда 15 мыңға жуық жеткіншек жаттығады. Бұдан бөлек мемлекеттік тапсырыс аясында тегін спорт секциялары ашылып, балаларды қамту көрсеткіші ұлғайды. Былтыр ресми республикалық халықаралық жарыстарда облыс спортшылары 1554 медаль ұтып алды. Биылғы қарқында көңіл қуантады. 5 айдың ішінде жалпы есебі 490 медаль ұтып алынды, оның 149-ы алтын, 166-ы күміс, 175-і қола. Енді бұл былтырғы көрсеткіштер, енді былтыр жыл бойына 1554 жалпы медаль ұтып алынса, бұл 5 айдағы көрсеткішті айтып отырмын. Жылдың соңына дейін әлі әртүрлі деңгейдегі жарыстар бар, сонда біздің өңір спортшылары өздерінің өнерлерін көрсететін болады. Айта кетейік, биыл Франция елінде өтетін 33-ші жазғы олимпиада ойындарына батыс қазақстандық бұрымды Мария Бравкова қатысады. Сондай ақ садақ атудан Алина Ильясова мен жеңіл атлетикадан Григорий Шейко да дүбірлі доданың жолдамасына таласады. Ернұр Кінәмәділбек Исақов, Валихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.